Алматыда көмір үшін талас болып жатыр, өйткені қыстық отын қоймаларда таусылып, нағыз тапшылық басталған. Он шақты күннен бері көмір қоймаларында сабылып жүрген халықтың жағдайын саудагерлер жақсы пайдаланып кетіп отыр. Олар суққа тоңған қала тұрғындарына отынды едәуір қымбат бағаға сатуға кіріскен. Қыстың қамын жазда ойламаған алматылықтардың қарбаласын Диас Нұрақын көріп келді. Күн күрт суытқалы бері Алматы қаласында көмір тапшылығы сезіле бастады. Жүргізушілердің айтуынша, қыстық отын бұл жерге күнде бірақ мәрте әкелінеді екен. Алайда оның өзі барлығына бірдей жетпейді. Сондықтан қыстың қамын ойлағандар осылайша көмір қоймаларын жағалап, таң атпастан кезек күтуге мәжбүр. Мұндай талас тартыстың басталғанына 10 шақты күн болыпты. Яғни қыстың ызғары байқалғалы бері жұрттың бәрі жаппай көмір алуға асыққан. Соның салдарынан кесек отын жетіспеушілігі туындап отыр екен. Очередь көп, ешқандай көмір жоқ деп отыр. Бәріміз тұрмыз сонымен бір-бірімізбен ұрыстық. Барадық жоқ қой мына жерде. Өздерінікін деген кіргізеді болды. Тамыр таныстық көмір саудасында да қызып тұр. Атап айтқанда осы қарбаласты пайдаланған алыпсатарлар көмірдің бір тоннасын 15 мың теңгеден саудалап жатыр екен. Сондықтан қалтасына қарай көсілген қарапайым халық арзандауын іздеп көмір қоймаларын жиектеп жүр. Ал қойма басшылары мұндай жағдай жылда қайталанады деп отыр. Себебі көмірге деген сұраныс күн суытқанда артады екен. Сондықтан олар қыстың қамын жазда ойлаған дұрыс дейді. Тұрғындар әбден тақалғанда келіп айқай шу шығарып жатыр. Көмір жоқ дейді. Жазда қайда қарап отырды ол кісілер? Бағасы арзан, көмірде жеткілікті кезде түсіріп алу керек еді. Қалада көмір жоқ деп кесіп айтуға да болмайды. Бірқатар қоймаларда былтырғыдан қалған қалдықтар сақталған екен. Бірақ оған аса сұраныс жоқ. Себебі жатып қалған көмір бықсып жанбайды дейді тұрғындар. Алайда амал таусылған жұрт аяз түсе оны да талап кетуге дайын. Диас Нұрақын, Шоғыр Атакчурин, 7 арна, Алматыдан.